Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Шолпанның неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Қабыл Әбілді өлтірген соң періштелер, уа жаратқан, біз озалда адамды жаратпа, жер жүзіне таратпа деп зар иледік. Оның білімі бізден артық болғанымен күнә жасауға бейім екен, деді. Жаббархақ, мен адам бойына ішпек жемге әуестік, дүние мүлікке қызығушылық, рахатқа тоймас аш көздік сияқты құбылмалы нәпсі сезімдерін дарыттым. Бұдан бөлек адамның басына кездейсоқ келер мың түрлі бәле, жүз түрлі кесел тағы бар. Адамға берген сынақтың бір парасын сендерге берсем, сендер де тура жолдан тайып, қылмыскер атанар едіңдер, деді. Періштелер Құдай сақтасын. Қандай сынақ берсеңде біз тура жолдан таймас едік деп шуласты. Тәңірі Тағала өз араларыңнан ең күшті, білімі озық деген үш періште шықсын. Адам кейпінде жаратып жерге жіберейін, адамның күйін бастан кешіп көрсін, деді. Харут, Марут, Әзірейіл есімді үш періште келісті. Алла оларды жерге түсіріп, бойына нәпсі құмарлығын салды. Әзірейіл періште сынақтың оңайға түспесін бірден түсінді. Табан астында тәубаға келіп. «Уа жасаған ем, тәуба қылдым, сынаққа төзбеспін, періште қалпыма қайтар» деп жалынды. Алла тәубасын қабыл алып кері қайтарды. Қалған екі періште бір елге барды. Олардың түр сымбаты, білімі елден озық еді. Жұрт біліміне бас иіп, бірін қазы, бірін мүфти етіп сайлады. Бір күні олардың алдына ұрысып қалған ерлі зайыпты келді. Әйел айдесе аузы, күндесе көзі бар хас сұлудың өзі екен. Қазы мен мүфтидің оған көңілі кетті. Жұбайларды жарастырудың орнына ойлары бұзылып, келіншегіңді шамадан тыс қара жұмысқа саласың. Демалуға мұрша бермейсің. Әйеліңді талақ ет, немесе бір адал кісінің қасынан үй салып оңаша шығар. Демалып, тынықсын, деді. Ері қазы мен мүфтидің сөзіне имандай сенді, бірақ әйелін талақ етуге Құдайдан қорықты. Ол ұлы ғаланың ажырасуды жек көретінін білуші еді. Жақсы, дегендерің болсын, бір адал кісінің қасынан үй салып оңаша шығарайын, деді. Қазы мен мүфти, бізден асқан адал адамды таппайсың. Отауды екеуміздің үйіміздің ортасына тік. Әйелің сол жерде тұрсын. Ешкім оған тиіспейді. Біз бас көз боламыз, деді. Күйеуі әйеліне оңаша үй салып берді. Сұлу әйелмен көрші болғасын. Қазы мен мүфтиді нәпсінің құмарлығы қинай бастады. Олар бір-бірінен жасырынып, күні-түні әйелді аңдумен болды. Бір күні құмарлықтарын тежей алмай, әйелдің ауласында қараңғыда кездесіп қалды. Бір-бірінің ойын ыммен түсініп, құмарды бір қандырайық, ертең қылшылық етерміз. Алла бізді кешірмегенде кімді кешіреді, деді де, әйелдің үйіне келді. Әйелдің есімі Зухра еді. Ол, сендерді жұрт иманның айнасы дейді, адал некедегі әйелге не беттеріңмен келдіңдер, деді. Екеуі, айтқанға көнбесең, сені күйеуіңнің көзіне шөп салды деп, көпшіліктің көзінше масқаралаймыз. Жала жауып, таспен атып өлтіреміз, деді. Амалы таусылған Зухра қулыққа басып, дегендерің болсын, бірақ алдымен маған Исми Ағзам, Алланың ұлы аттарын, дұғасын үйретіңдер, деді. Олар дұғаны үйретті, сосын Зухра, мен жуынып келейін, деді. Зухра тұла бойы тазарған соң Исми Ағзам дұғасын оқып, «Уа Тәңірім, мені мына күнәһар құлдарыңнан сақта, пәк қалпында аспанға алып ұш» деп жалынды. Бұл мезгіл ұлы ғаланың ең жақсы көретін сахар сәті еді. Әйелдің дұғасы заматта қабыл болды. Зухра көкке самғай ішіп, шолпан жұлдызына айналды. Содан бері сахар мезгілі болғанда Зухра таң шолпан болып туады екен. Әрі қарай шолпан туралы қызықты мәліметтер. Шолпан мен жердің көлемі ұқсас болғандықтан оларды егіз ғаламшарлар деп атайды. Бірақ зерттеулерге сәйкес оның атмосферасы өмір сүруге мүлдем жарамсыз екендігі анықталды.
Оның екінші атауы Венера. Ол ежелгі Римнің махаббат және сұлулық құдайы болған. Шолпан күн жүйесінің ең ыстық планетасы. Оның бетіндегі температурасы 475 Цельсий градусқа дейін жетеді. Атмосфераның 96% көмір қышқыл газдан тұрады. Күн жүйесінде сағат тілі бойынша бағытта айналатын жалғыз планета Шолпан. Жер мен Шолпанның арасындағы қашықтық 108 миллион километр. Бұл жұлдыздың көлемі біздің планетадан 650 километрға ғана кіші. Атмосфера қысымы жерден 90 есе көп. Бұл ғаламшардың бетінде жүру мұхиттың түбінде жүргенмен бірдей. Оны жас ғаламшар деп айтуға болады. Пайда болғанына 500 миллион жылдан астам уақыт өтті. Желдің жылдамдығы 725 км сағатқа дейін барады. Біз телескопты қолданбай, өз көзімізбен 5 планетаны көре аламыз. Олар Меркурий, Шолпан, Сатурн, Юпитер және Марс. Шолпанға 1961 жылдан бастап 42 ғарыш кемесі жіберілді. Олардың 60% ғана өз мақсатын орындады. Венера – ай мен күннен кейінгі ең жарық аспан денесі. Ең көп жанартау осы ғаламшарда. Жанартаулардың жалпы саны 1600-ден асады. Шолпанның серігі жоқ. Бұл ғаламшардағы бір жыл 234 тәулікке тең. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.